Жөндө көрмөгөн үй ишин мердигер мекеме акча талап этти деп Кызылордалык тургундар да шулап жатыр. Шулайтында жөнү бар, шатыры тесик, эсиги жок, жылуу менен көгүлдүр отуну киргизилмеген баспана үчүн каражат төлөө керек. Төлөмөсө мердигер мекеме сотко беребиз деп коркутуп отурган көрүнөт. Ләззат Шарыппаева Шұғыла шағын ауданындағы нөмір 31-ші үйдің байырғы тұрғыны. Жалғыз бастананың екі баласы бар. Оның біреуі мүгедек. Оның үстіне Ләззат жұмыссыз. Енді 350 мың теңгені қайдан төлеймін деп налып отыр. Біз бармаған жеріміз қалған жоқ 3 жылдан бер. Бірақ требовать етті деп бізге прокуратураға сотқа береміз деп отыр. Не себепті береді? Істенбеген нәрсеге, жұмыс істемеген нәрсеге бізден неге ақша сұрайды? Жұмыс істемесе маған ақша беретін адам бар ма екен? Мен соны білгім келіп отыр, балама. Шатыр тесігі жамалмаған, жылуы дұрыс жүргізілмеген. Кіреберістегі баспалдақтар талапқа сай емес. Қысқасы, тұрғын үйді жаңғырту бойынша жасалған күрделі жөндеу жұмыстары сапасыз атқарылған. Электричествосында салған кезде сендер планда жоқсыңдар деп бізге қиып кетті. Оны өзіміз ақша жинап, өзіміз қайтып қостырдық. Мына крышаны үстіміздің су аққасын өзіміз жауып отырдық. Мойнымызға жасып берді ақшаны. Не үшін төлейміз? Мен түсінбеймін соны. Шенеуніктердің есігін қағып барғанымызда жауапты мекеме өзгергендігін айтты. Сондықтан тәртіп бойынша тұрғындар қайтадан шағым түсірулері керек екен. Тұрғын үй қызметі мекеме тартылғаннан кейін барлық арыз шағымдарын бізге тұрғын үй құзырлы жеке сауаттарына жазуға болады. Тұрғындар арыз шағым айтудан шаршадық, шенеуніктердің сылтауы таусылмайды. Тоғыдиярын айтатын ақ жағалы табылса деп тілейді. Өйткені қараша халықты мердігер мекеменің ақша төле деп сотпен қорқытқан талабы әбден мезеткен. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.